Сәлеметсіздер бе, құрметті оқушылар. Қазақ әдебиеті сабағы 5-ші сынып, 3-ші бөлім, адамгершілік асыл қасиет. Сабағымыздың тақырыбы Марат Қабанбаев бауыр әңгімесі. Сабағымыздың мақсаты көркем шығармадағы кейіпкерлер портреті мен іс-әрекеттері арқылы образын ашу. Сабақ мақсатына сәйкес бағалау критерийлері тақтада берілген. Яғни, бағалау критерийі бойынша сіздер әдеби шығармадан кейіпкерлерге қатысты образдарына талдау жасайсыздар, образдарды ашасыздар. Бүгін сіздер, оқушылар, бағалау парағымен жұмыс жасайсыздар. Бағалау парағы Google Jamboard тақтасында орналастырылды. Әр тапсырмаға өзінің ұпайы берілген, жоғары және төмен ұпай. Тапсырманы орындағаннан кейін сіздер өз бағалау парақтарыңызға ұпайларыңызды қойып отырыңыздар. Оқушылар, өткен сабақта сіздер Марат Қабанбаевтың бауыр әңгімесімен танысқан едіңіздер. Мәтін бойынша бүгін дұрыс немесе бұрыс тапсырмасын орындаңыздар. Енді өздеріңіздің тапсырмаларыңызды жауаптарымен тексеріп көріңіздер. Барлықтарыңыз тапсырманы өте жақсы орындады деп сенемін. Олай болса, бағалау парақтарыңызға ұпайларыңызды жазуды ұмытпаңыздар. Келесі тапсырма үн таспадан берілген Марат Қабанбаевтың бауыр әңгімесінің үзіндісін тыңдаңыздар. Баев, бауыр. Әңгімеден үзінді. Тығыз қара шашы ұсақ-ұсақ бұйыра, қолаяғы таралып қалған, кең иықты болмаса да, ешкімнен қарызға жауырын сұрай қоймайтын кішірек көзді ақсұр бала, дұрысы боз бала сыртқа серпіндей басып шыға келгенде, манап орнынан ұшып тұрды. Сол, соның нақ өзі, төрегелді тұяғының сынығы. Қол созып, мына баланың қай жерін ұстаңыз. Әкесі Сымбаттың өзімен бірге жер астына ала кеткен нышан белгілері. Жайшылықта қой аузынан шөп алмайтын жуас, момын, ал жиын тойда шетінен түйіп алуан атанған. Додаға түссе, көкпардан көкпарды қақшып қоймайтын төрегелдиевтер тұқымы. Кешегі қанды соғыста Сымбаттан өзгесі баудай түсіп, манаппен мына қарақұлақ қали баладан басқа тігерге тұяқ қалмаған төрегелдиевтер үйірінің кенже құлыншағы. Адамның кенет не дұрысқа, не бұрысқа көнбейтін өл ара сәт қой. Екі қолын қайда қоярын білмей, абыржып қалмасы бар ма? Ақыры арқасына айқастырып салды да, бұтағын шауып, сыпырып алған сырғауылдай сыйдия қалды. Бозбала манапқа самарқау, бей жай көз салды да, аға тәрбиешіге бұрылды. Түу, Үлжбета Сергеевна, терді жаңа ғана өгіп, тырыс-бырысты жаза бастағанымыз сол еді. Басқа қолайлы уақыт табылмады ма? Деді, қалыптасып қалған қоңыр үнмен. Алақанына қыстыра шыққан тарағын дымқыл шашына көміп жіберіп, артқа қарай көтеріп-көтеріп тастады. Маңдайына көлкітіп жіберсе ғой, тым жарасып кетер еді. Ересек адамша артқа қайырғанын қараш. Тез ер жете алмай, 15 жастың тарға аузына сыя алмай, қыстығып жүрген қарағым-ай. Манаптың ішінде оттай ыстық бірдеңе шыжылдамай да, көңірсімей де жайлап еріп барады. Алыстағы ағаң дегенде қали бетін бермен бұрды. Бұл жолы зер салып қарады. Бағызы жылдарда біреуді біреу біліп болмайтын қан базардың қақ ортасында кездейсоқ ұшырасып қалған көлденең көк аттыны қазір түстеп тани алмай тұрғандай жүзінде толқу бар. Екінші тапсырма. Тыңдаған мәтін бойынша берілген үзінділер арқылы кейіпкерлердің әрекеттеріне сипаттама жасаңыздар. Үн таспадан әңгімеден үзіндіні тыңдағаннан кейін екі жазба күнделігін толтырыңыздар.
толтырып болсаңыздар, өз жауаптарыңызды тақтадағы жауаптармен салыстырып көріңіздер. Жарайсыздар, барлықтарыңыз жақсы орындады деп ойлаймын. Олай болса, бағалау парағына өз ұпайларыңызды қоюды ұмытпаңыздар. Үшінші тапсырма, оқиға картасы әдісі бойынша берілген үзінділерді оқиға желісі бойынша рет-ретімен орналастырыңыздар. Өздеріңіздің жауаптарыңызды тексеріңіздер. Жарайсыздар оқушылар, барлықтарыңыз тапсырманы жақсы орындады деп үміттенемін. Олай болса, ұпайларыңызды бағалау парағына қоюды ұмытпаңыздар. Келесі тапсырма кейіпкерлер әрекеті деп аталады. Алдыңғы тапсырмада берілген үзінділердің қай кейіпкерге тән екенін көрсетіңіз. Ойыңызды тірек сөздермен дәлелдеңіз. Кестені толтырып болсаңыздар, өз жауаптарыңызбен салыстырып көрейік. Жарайсыздар оқушылар, сіздер бұл тапсырманы да оңай орындады деп сенемін. Бағалау парағына ұпайларыңызды қойыңыздар. Қалай ойлайсыңдар, неліктен Қали ағасы Манапты салғыртқа салды? Неге екеуі шүйіркелесіп әңгімелесе алған жоқ? Осы сұрақтарға пресс әдісі бойынша жауап жазыңыздар. Пресс әдісі тақтада берілген. Берген жауаптарыңызды ықтимал жауаппен салыстырып көрейік. Жарайсыңдар оқушылар, сендер барлығын дұрыс орындады деп үміттенемін. Бағалау парағына өздеріңіздің ұпайларыңызды енгізуді ұмытпаңыздар. Сабақты қорытындылау үшін бағалау парағына қайтып келейік. Құрметті оқушылар, бағалау парағы арқылы сіздер өз ұпайларыңыздың барлығын толтырдыңыздар. Қанша ұпай жинадыңыздар? Қай тапсырмалар сіздерге қиын болып соқты? Неліктен? Үйге тапсырма 97-109 бетте берілген бауыр әңгімесін қайта оқып шығыңыздар. Ол жалпы білім беретін мектептің 5-ші сыныбына арналған оқулығында көрсетілген. Авторлары Тұрсынғалиева мен Зайкенова. Оқу баспасы Астана Арман ПВ 2014-17 жыл. Бүгінгі сабақ сіздерге ұнады деп ойлаймын. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.